Тасқынан зардап шеккен өңірлерге гуманитарлық көмек беру жалғасып жатыр. Бүгін Алматыдан 45 тонна жүктеген көмек керуені Петропавл қаласына жолға шықты. Даму логистиктің ұйымдастыруымен 45 тоннаға жуық көмек кетіп баратыр. Оның ішінде суы бар, тамағы бар, жеке гигиеналық нәрселер, киімдер. Кішкентай балаларға, үлкен балаларға ыдыс-аяқ сонда кетіп баратыр. Жалпы құны 50 миллион теңгеге жуық. Су тасқынан зардап шеккен өңірлерге көмек қолын созғысы келгендер қатары күн санап артып келеді. Алматы облысынан кезекті гуманитарлық көмек солтүстік Қазақстан облысына жөнелтілді. 45 тоннадан астам жүк үлкен екі көлікке артылған. Оның ішінде азық-түлік, көкөніс пен жеміс-жидек, киім-кешек, резеңке, етік, көрпе, төсектен бөлек күнделікті тұрмысқа қажет қағаз-сүлгілер, балалар жаялығына дейін бар. Қайырымдылық керуені тікелей зардап шеккен аудандардағы халыққа жеткізіледі. Су тасқыны зардап шеккен халқымызға Даму логистика компаниясы өз күшін аямай атсалысып, Іле ауданы, солтүстік Қазақстан облысының әкімшілігі еріктілермен келісе отырып, сол кісілерден өмірге қажетті заттардың тізімін алып, сол тізімге сәйкес 50 миллионға азық түлік, оның ішінде май, оның макарон, тушонка, барлық заттар бар,